мына кітаптар бірнеше кітап шықты ғой өзі. Елдің өзінде алтау шығарып тұрған. Мына жерде қазір кітаптар. Елдің өзінде алты кітап шығарып қойды ма? Ғылыми кітаптар ма? Қарғылысты өзі үшеуін. Кітаптары. Конференция жұмысын бастап жатыр. Конференцияның аты «Рухани жаңғыру және түркі әлемі тарихының мәселелері». Аталған конференция Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының бас ғылыми қызметкері, тарих ғылымының кандидаты Дәулетхан Әлімғазы ағамыздың 75 жылдығына арналған. Конференцияны ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі конференцияны ұйымдастырып жатқан екі ғылыми мекеме. Бірінші, Қазақстан Республика Білім және ғылым министрлігінің Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты және Халықаралық түркі академиясы. Құрметті алаштың азаматтары, мына құттықтау сөздерге сөз берудің алдында Әлімғазы ағамыз туралы қысқаша мәліметті айта кетуге рұқсат етіңіздер. Әлімғазы Дәулетхан 1943 жылдың 15-ші қыркүйегінде Қытай Халық Республикасының Шуардың Іле қазақ автономия облысына қарайтын Күнес деген ауданының Түрген ауылында мұғалім отбасында дүниеге келген. 1952-62 жылдары аудан орталығында Бестөбе 10 жылдық мектепті оқып бітірген. 1961-66 жылдары Үрімші қаласындағы Шыңжаң университетінің тарих география факультетіне түсіп, бірақ Қытай тілі әдебиет факультетіне білім алған. 1966-68 жылдары Қытайда болған мәдениет төңкерісі кезеңінде саяси қудалауға ұшыраған. Кейінірек көтерілісші екінші штаб деген бұқаралық ұйымының жұмысына қатысып, басшыларының бірі ретінде белсенді танытқан. 1967 жылы мамыр маусым айларында көтерілісші екінші штабтың 9 адамдық арнайы делегация құрамында Бейжіңде болып, Шыңжаңдағы шағын ұлттар мүддесінің төмендетіліп отырғанына байланысты мемлекет басшыларымен өткізілген кездесулерге қатысады. 1968 жылы қыркүйегінде бүкіл Қытайдың зиялыларды еңбекпен қайта тәрбиелеу деген науқанмен шет ауыл аймақтарға қоныс аударуға ағамыз мәжбүрленеді. Бұрынғы Моңғол автономды облысына қарасты Арасан ауданы жер аударылып, оның Ақкөй фермасының 10-ші бөлмесінде жылқышы болып қызмет істейді.
1969 жылдың 2 сәуірінде бір топ жолдастарымен бірге елім, жерім, тарихи отаным деп Қазақстан шекара бекетіне қашып келеді. 1977 жылдары Көкшетау облысы Уәлиханов атындағы Золотая Нива совхозына жер аударған. Осы жердің Қазанғап бөлімшесінде қойшының көмекшісі, тракторшы және әртүрлі қара жұмыстарды атқарып, бір совхоздың аймағынан шығуға болмайтын паспортты қатаң тәртіпке 1977 жылға дейін болады. 1972 жылдың қаңтарында өкімет органдарының арнайы рұқсаты бойынша Шымкент қаласына қоныс аударады. 72-76 жылдары Шымкент қаласында Әуезов атындағы педагогикалық институттың қазақ тілі әдебиеті факультетіне түсіп, оны қазақ тілі мұғалім мамандығы бойынша ойдағыдай тәмамдайды. 1976-89 жылдары азаматтығы жоқ, орысшалап айтқанда лицо без гражданства, 20-шы жылдардың аяғында, 30-шы жылдардың басында лишенс деген сондай термин болады, тарихшылар осыны жақсы біледі. Сондай статусқа ие болып, шарттың негізінде сол тұстағы бүгін қазіргі Ордабасы ауданында 146-шы селолық кәсіптік техникалы училищесінде қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімдік қызметін атқарады. 78-ші жылы Әлімғазы Дәулетханның Жалын баспасынан Сырымды айтамын атты повестер жинағы жарық көреді. 86-шы жылы Кеңес азаматы деген азаматтық төлқұжатын алды. 1989 жылдың соңында Алматыға қоныс аударады. 1989-1997 жылдар арасында Қазақ телерадио комитетіне қарасты Алатау телеарнасында тележурналист болып қызмет атқарады. 1997 жылы Түркияда 3 айлық тіл үйрену курсына оқып, сол жерде түрік тілін жақсы меңгеріп алады. 1993-94 жылдары дүниежүзілік қазақтар қауымдастығына бас маман болып қызмет атқарады. 1994-97 жылдары халықаралық Заман Қазақстан газетіне аудармашы және журналист болып қызмет жасайды. Ал дәл 21 жыл бұрын, яғни 1997 жылы қаңтарынан осы уақытқа дейін Шохан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының ежелгі және орта ғасырдағы Қазақстан мен іргелес елдер тарихы бөлімінде кіші ғылыми қызметкер, аға ғылыми қызметкер, жетекші ғылыми қызметкер болып жұмыс істеп келеді. 2004-2007 жылдары уақытша келісім шартпен Яссауи атындағы халықаралық қазақ тілі университетінің жанында түркология ғылыми зерттеу орталығында жұмыс істейді. 2005 жылы Бауыржан тану ғылыми зерттеу орталығында Тараз қаласында орналасқан сол жерге шақырылып, Бауыржан Момышұлының 30 томдық еңбегін дайындауға белсенді қызмет жасайды. 2006 жылы Қазақ мемлекеттік тарихы атты ұжымдық кітапты автор ретінде қатысады. Ал енді ағамыздың еңбектері жөнінде бір 10-нан астам монография, көпшілік танымдық еңбектер, повестер бәрі шықты. Оны бүгінгі баяндамада айтылады, оның нететін себептер айтуға қажеті жоқ деп ойлаймын. Бірақ бір-екі еңбекті айтуға рұқсат етіңіздер. Мына ғылыми тұрғыда, ғылыми тұрпатта жазылған керемет еңбектері бүкіл әлем пайдаланатын Түргеш қағанат деген ұлы Хун империясының тарихы деген еңбектердің ағамыз авторы. Осын сондықтан да бүкіл әлем посткеңестік Қазақстан ағамызды мықты маман деп таниды. Ал енді ағамыздың қандай наградалар бар дегенде, өкінішке орай осы 75 жыл жасап, мына былтыр ғана еңбек ардагері деген несін сондай атақпен марапатталып кеудесіне медалін біздің ұжым тақты еңбек ардагері. Одан басқа үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан ондай басқа еңбек осындай не награда өкінішке орай болмаған. Дегенмен осы уақыттарда біздің білім және ғылым министрі мен ғылым комитетінің төрағасының міндетін
атқарушы азаматпен келіссөздерді жүргізіп жатырмыз. Жақын уақытта ағымызға ғылымға еңбек сіңірген деген осындай атақ та беріледі, сондай медаль де табыс етіледі. Соны алдын ала аға айтып қойып, соны сізге құттықтауға рұқсат етіңіз. Осы жағдайды пайдаландық, қайта-қайта осы мінберге трибунаға шыға бермей, осы жақын уақытта ғылыми кеңес болды. Сол кеңесте біздің институтта не деген құрметті доцент, құрметті профессор деген сондай атақты енгізетін шешім қабылдадық. Сол шешім бойынша сізді мына осы 1945 жылы жұмыс жасап келе жатқан Тарих және этнология институтының ең бірінші құрметті профессор атағын табыс етуі рұқсат етіңіз. Ең бірінші осы тарих институтында болған оқиға, енді ғылыми зерттеу институты болғасын солай бола береді. Дегенмен уақыт келді. 2014 жылдан бастап бізде магистратура, докторантура дайындалып жатыр. Биыл 7 докторант алдық, 10 магистрант қабылдадық. Олардың бәрі осы Әл-Фараби университетімен біріккен орталықта білім алып, ағаларды, осындай шәкірттерді дайындап жатыр. Сондықтан біздің жоғарғы оқу орындарына статусына сіздің институттың бағыты жақындады. Сондықтан сондай ғылыми атақ беруге біздің жарғы бойынша, ұстан бойынша сондай құқымыз бар. Сондықтан 75 жылдыңға ұжымның сізге тартуы осы аталған институттың құрметті профессорсыз.